Ендеше, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге тағы да Чарли МКП каналы және мен бүгін сендерге, короче, костюм серверіне обзор жасайтын боламын. Лайктан басып отырыңдар, мен видеоны бастаймын. Вот, міне, костюмге кіретін болсақ, костюм өте керемет. Және де мына жақта шахта бар бізде, және де шахтаны өздерің білетін шығарсыздар. Және де бастапқы набор бізде кейстер, кейс. Бұл жердің кейстері өте әдемі, так что кіріп кетіңіздер. Андай күшті күшті заттар береді. Ресурс пен тұр, сол үшін басқа жер көрініп тұр. Так, мына жақта донат және де мына жерде рандом тупо, оны білетін шығарсыздар, тартып, яғни жақ жақ. Және де мен сендерге бірдеңе көрсетіп кететін болсам. Так, что-то істемейді. Так, мына жақта енді аукцион бізде. Аукцион қазір жасамай тұр, оны Мерлиннің өзіне айту керек. Так, аукцион, аукционға негізі бар болса, күшті зат. Ал мына жақта енді бізде не деп ойлайсыздар? Мына жақта банк бізде. Көп серверлерде бұндай банк жоқ. Тіпті банктен, ойлап көріңізші, кредит алуға болады, но енді 1000 долларға дейін. Мына жақта бізде казино. Казиноны 2 икс, 4 икс, 5 икске дейін көтеріп алуға болады ақшаларыңды. Және де мына жақта өте әдемі сәндеген сервер, өте керемет және әдемі қылып сәндеген. Так, осындай көпірлер бар, төрт жақта төрт көпір бар, оның ішінде. Так, мына жақта енді бізде жаратушылар, короче, мына жақта сервер донатерлері, ең басты донатерлер десем де болады. Так, мына жақта бізде Мерлин. Мерлинді барлықтарың білесіз, білетін шығарсыздар, создатель. Мына жақта білмесеңдер, Мерлин канал описаниеде болады. Так, мына жақта Бульдер дейді, құрылғышы. Ал мына жерде новый адам болу керек вроде. Ал мына жақта бізде не деп ойлайсыздар? Бұл жақта главный модератор Лезибек дейді, Лезибек, мысық. Так, мына жақта бізде хелпер, бізде Мико, Мико, короче, Мико. Короче, бізде мына жақта серверді өте әдемі қылып сәндеген. Өзіме де ұнайды осы сервер, достар, кіріп кетіңіздер. Апи порт описаниеде болады. Так, мына жаққа тағы келетін болсақ, мына жақта бізде, так, мына жақта бізде осылай жүре береміз. Мына жақта бізде, короче, мына жақта сумо және де ПВП бар. Көп серверлерде бұндай жоқ. Міне, сумоға кіреміз. Так, вот, сумо бізде. Мына қараңдар, бізде қазір злодей мен ебать деген күресіп жатыр. Ебать. Короче, спавнға кете берейік біздер. Так, спавнға барамыз. Опа, опа. Короче, спавнға келсек, тағы жаңа ПВП ны көрсетіп келейін. Енді ПВП ны көрсеткім келіп тұрған жоқ, достар. Енді ПВП кіріп отыратын желание да жоқ. Так, мына жаққа енді біз сендерге шахтаны көрсетіп кетейін. Бұл жерде, как обычно, шахта бар, барлық жерде болатын шығар. Автошахта, автошахта өте керемет, достар, кіріп кетіңіздер, кіріп кетіңіздер. Міне, көріп тұрғаныңыздай, өте керемет. Так, мына жақта енді бізде магазин. Магазин барлықтарың білесіздер, барлық серверде болады магазин. Соған сай бұл серверде де бар магазин. Бірақ заттардың енді магазинге онша кірмеулеріңді ұсынамын, өйткені заттар о қымбат, короче, қымбат осы жердің заттары. Ешкім, мен өмірімде бір рет те алып көрген жоқпын бұл жерден зат. Так, одан да адамдардан сатып алған, одан сендерге ұсынатыным, мына жерден алғанша, адамдардан сатып алғандар нормально, өйткені адамдар сәл арзандауға сатады. Так, мына жақта не бар? Жоқ, достар, мына жақта мен сендермен бірге көріп жүрмін. Мен тек магазинді ғана көргенмін. Ал мына жақта бірінші рет көріп тұрмын. Так, мына жақта, о, не дейді? Элитраны ал да ұш дейді. Давай ұшып көреміз, достар. Жоқ, ой, ұшпайды екен, ұшпайды екен. Сендерге ұшып обзор жасайын ба деп ойлап қойып едім. Бұл жерлердің плюсы, бля, достар, осы минус шығып кетеді ғой плюсын айтып отырған кезде. Осы сервердің минусы осындай ғой. Короче, көпірден жүгіріп бара жатасың, сені лақтырып жібереді төменге. И потом мына жақта бізде, так, не көрсетсем болады сендерге? Короче, осындай сервер, кіріп кетіңіздер. Бұл жерде сіздердің ютубта көріп жүрген барлық ютуберлеріңіз осы жерде жүреді. Так, бізде мына жақта зачарование. Зачарованиені 32 лазуритпен дамытып аласың. 32 лазуритпен өзім, өйткені көп зачаровать еттім. И потом мына жақта Дарибактың үйі дейді және Мерлиннің үйі. Дарибак деген нешінші, Дарбак деген нешінші, кім екенін білмесеңдер, Мерлин. Так, мына жақтарды көреміз. Так, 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 мына жақтарда еще бізде кейстер бар: премиум кейс, бомж кейс және де ақша. Ақша дегенге бізге бомж кейстен бізге әртүрлі, біз көріп, достар, бізге 10 алмаз берді, короче, бомж кейстен. Ал мына жақтан 174 доллар берді. Бомж кейстен негізі вообще көбінше зат түсе бермейді. Маған бүгінгі видеода не келіп тұр? Маған 10 алмаз беріп тұр. Так, мына жақта адам жоқ, өте әдемі сәндеп қойыпты только. Так, мына жаққа баратын болсақ, так, мына жақта, айтпақшы, сендерге бұл видеоның ең қызық жері: бұл жерде, прикинь, үйлену бар ғой. Прикинь, мына жақта кіммен үйленерімді білмей жүрмін. Еба дегенсің ғой, үйленгеннен бір өмірімде бір үйленіп көрген адам емеспін ғой серверден. Оған кім кіреді, оны білмеймін енді. Так, достар, бұл жақта бар ғой, өздерің мындай ютубтан көретін ютуберлердің барлығы осы жерде тұрады, так что кіріп кетіңіздер. Так, ал ендеше осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған Чарли МКП каналы. Және де видеоға лайк басыңыздар және де сервердің IP порты описанияда. Келесі кездескенше сау болыңыздар, короче.